Ал Қостанайда жылу ғыбыры жарылды. Соған байланысты ертең әуежай шағын аудандағы 30 көп қабатты жылудан ажыратылады. Диаметрі 426 мм-лік құбырдың жарылған жерін кешкі сағат 8-ге дейін жөндеу жоспарланған. Жылу желісінің жарылуына жерасты суының жақындығы себеп болған көрінеді. Металл құбырлар ылғалдан тез тотығып бұзылады дейді мамандар. Бұл жылу магистралі 8 жыл бұрын салынған, ескі деуге келмейді. Екі апта бұрын ғана осы тұста апат болып, шағын аудандағы 2000-нан астам пәтер күні бойы жылусыз қалған еді. Сол жағдай ертең тағы қайталанғалы отыр. Бұл жылу магистралін жаңартуды жоспарлап отырмыз. Жобасы жасалып, мемлекеттік сараптамадан өтті. Энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасына тапсырыс берілді. Қаңтар айында республикалық бюджетті анықтау барысында қаржы бөлінеді деген ойдамыз. Сосын байқау өткізіп, келесі жылу беру маусымына дейін жоспарда жүзеге асырамыз.